Ассалаумағалейкум қадірменді футбол жанкүйерлері. Мадридтік Реал Винисиустың орнына Килиан Мбаппені алу жағын ойластыруда. Гвардиола клубтың Ливерпульден кеткендігі жайында не айтты? Баварияның сатып алған су жаңа қорғаушысы. Осы және өзге де қызыққа толы жаңалықтар біздің бүгінгі шығарылымда. Жаңадан тіркелгендерге, сондай-ақ бұрыннан бергі жазылушыларымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Қазақ тілді футбол арнасына көмек көрсету мақсатында арнамызға жазылды және бейнероликке лайк басуларыңызды сұраймыз. Қоңырау түймешесін қосып қоюды да ұмытпаңыздар. Ендеше бастаймыз. Баварияның лидер ойыншыларының бірі Кингсли Коман ауыр жарақат алғанына байланысты команданың қатарынан ұзақ мерзімге шығып қалды. Өткендегі Бундеслиганың 19-шы туры аясындағы Аугсбургпен болған кездесуде Коман сол жақ тізесінен жарақат алған еді. Және оның емделіп қалпына келуі үшін шамамен 2-3 ай уақыт кетеді деп күтілуде. Еске салсақ, Мюнхендік клуб шабуылшыны 2017 жылы 21 миллион еуроға сатып алған болатын. Және сол уақыттан бері командада 291 ойынға қатысқан ойыншы 63 голды соғып ерекшеленген. Ал ағымдағы маусымда 24 ойынның қатысушысы болған 27 жастағы француздық футболшы 5 гол және 3 нәтижелі пасты еншілеген. Клуб пен ойыншы арасындағы келісім шарт 2027 жылдың жазына дейін жарамды. Севильяның 35 жастағы жартылай қорғаушысы Иван Ракитич саудиялық Аль-Шабаб командасының сапына ауысуға жақын. Осы жайында инсайдер Фабрицио Романо хабарлауда. Ақпараттар бойынша футболшының испандық командадағы жағдайына көңілі толмауда. Және тіпті Ракитич клубтағы кейбір қызметкерлермен қоштасып үлгерген делінген сыбыстар да бар. Айта кетерлігі, Сауд Арабия чемпионатында қысқы трансферлік терезе 30 қаңтар күні жабылады. Және Ракитичтің трансфері жақын арада ресми орын алады деп күтілуде. Еске салса, хорватиялық футболшы Севильяның сапына 2020 жылы Барселонадан қайтып оралған болатын. Севильяның сапында жалпы 323 матч өткізген Иван Ракитич 51 голды соғып, және 63 нәтижелі пас жасап көзге түскен. Оның испандық клубпен келісім мерзімі 2024 жылдың жазына дейін негізделген. Байердің жартылай қорғаушысы Флориан Вирцке біршама топ клубтардың қызығушылық танытып жүргені жасырын емес. Жас ойыншыға Манчестер Сити, Реал, сондай-ақ Бавария деген сынды командалардың қызығушылығы бар. Спорт Билд баспасының ақпараты бойынша жоғарыда аталған кез келген клубтың қайсысына болмасын, Вирцті алдағы жазда өз қатарларына қосып алу үшін өте үлкен қаражат жұмсауға тура келетін болады. Әзірге Ливеркузендік ұжым жұлдызды ойыншының құнын кемінде 130 миллион еуроға бағалап отыр. 20 жастағы немістік ойыншының Байер клубымен қазіргі келісім шарты 2027 жылдың жазына дейін жарамды. Осы маусымда барлық сайыстарда 25 ойынға қатысқан жартылай қорғаушы 8 голды соғып, және 12 нәтижелі пас жасап көзге түскен. ПСЖ Баварияның орталық қорғаушысы Матиас де Лихтке қызығушылық білдіруде деп мәлімдеуде RMC Sport баспасы. Баспаның ақпараты бойынша француздық ұжым аталған футболшыға біраз уақыттан бері қызығушылық танытып келеді. Алайда дегенмен Мюнхендік ұжымның нидерландиялық футболшымен қош айтысу ойлары жоқ. Осы маусымда барлық турнирлерде 14 ойынға қатысқан Матиас де Лихт 1 голды соғып ерекшеленген. Футболшының немістік клубпен келісім шарты 2027 жылдың жазына дейін жарамды. Трансфермаркт порталы орталық қорғаушының нарықтағы құнын 65 миллион еуроға бағалауда. Миландық Интер қорғаушы Дензел Дюмфриспен келісім шартты ұзартпай, алдағы уақытта оны сатылымға қою шешімін қабылдаған. Осы жайында Футбол Италия баспасы хабарлауда. Баспаның ақпараты бойынша Нерадзурилік ұжым клубпен келісім мерзімі келесі жылы аяқталатын голландиялық футболшыдан су тегінге айырылып қалмасы үшін оны алдағы жазғы трансферлік терезеде сатып жіберу жағын қарастыруда. Осыған дейін 27 жастағы бұл ойыншыға Манчестер Юнайтед және Бавария клубтарының қызығушылығы бар екендігі айтылған еді. Дензел Дюмфрис итальяндық команданың сапында 2021 жылдан бері өнер көрсетуде. Манчестер Юнайтедтің жартылай қорғаушысы Казимиро өзінің қызыл сойқанды командадағы алдағы болашағына байланысты пікірмен бөлісті. Мен қысқа мерзімді мақсаттарға баса назар аударатын футболшылар қатарынамын. Біз одан әрі дамуды және жеңістерге жете беруді жалғастыруымыз керек. Трофейлерді жеңу өте маңызды. Дәл қазіргі сәтте бәрі де керемет. Осындағы алғашқы күннен бастап әріптестерім және жанкүйерлер арасынан өзімді маңызды қонақ ретінде сезіндім.
Мен алаңда және одан тыс жерде де үлкен махаббатқа кенелдім. Ол өзім үшін бірегей және өте керемет тәжірибе болды. Манчестерде өте бақыттымын деген екен бразилиялық ойыншы клубтың ресми сайтына жеткізген сұхбатында. Осының алдында футболшыға Аль-Наср клубы белсенді түрде қызығушылық танытуда деп хабарланған еді. Галатасарайдың қорғаушысы Саша Бойе ресми түрде Баварияның су жаңа футболшысы атанды. Трансфер құны 30 миллион еуроны құраған және сонымен қоса 5 миллион еуро бонус ретінде қарастырылған. Футболшы мен клуб арасындағы жасалған келісім-шарт 2028 жылға дейін жарамды болып бекітілді. Француздық қорғаушы Рен клубының тәлімгері болып табылады. Түрік клубы бұл ойыншыны 2021 жылы 1 миллион еуродан сәл жоғарыға сатып алған болатын. Ағымдағы маусымда Саша Бойе 31 матчтың қатысушысы атанған. Манчестер Ситидің бас бапкері Хосе Гвардиола Юрген Клопптың Ливерпуль тізгінінен кету шешімін қабылдағанына қатысты реакциясын білдірді. Енді мен тыныш ұйықтайтын боламын. Ливерпульмен болатын матчтар алдындағы күндер қорқынышқа толы болатын. Әрине ол жетіспейтін болады. Барлығы секілді мен де бұл жаңалыққа шок болдым. Олар біздің ең үлкен қарсыласымыз болды. Әсіресе клуб жеке мен үшін ең үлкен қарсыласым болды. Енді премьер-лигаға оның харизмасы жетіспейтін болады деп ойлаймын. Оларды бақылау әрқашанда қызық болатын. Және олар әрбір ойында жеңіске жетуге тырысатын. Мен оған тек қана бар жақсылықтарды тілеймін. Бәлкім клуб менің пікірімді тыңдамайтын шығар, бірақ та ол оралады. Мен бұны білемін. Мүмкін 10 жылдан соң шығар. Оған өз энергиясын толықтырып жинақтау қажет болады. Футболға ол секілді тұлғалар керек. Алдағы уақытта мүмкін келесі маусымда біз бірге отырып кешкі ас ұйымдастырармыз, деп жеткізген екен Пеп Гвардиола. Мюнхендік Бавария канадалық қорғаушы Альфонсо Дейвисті өз саптарында сақтап қалуға әзір. Алайда егер де ойыншы нақты кетемін десе, клуб бар күшті жұмсап мүмкіндігінше тырысуды жоспарламауда. Билд баспасының ақпараты бойынша Бавария ойыншыға жаңа келісім-шарт ұсынып көрмек. Дегенмен қорғаушы тым жоғары көлемдегі жалақыны талап ететін болса, онда тараптар алдағы жаз айында бір-бірімен қош айтыспақ. Және осыны мадридтік Реал оңтайлы пайдаланып кетулері әбден ықтимал. Олар Альфонсо Дейвиске ұзақ уақыттан бері қызығып назар аударып келеді. Канадалық қорғаушы осы маусымда барлық турнирлерде жалпы 26 кездесудің қатысушысы атанған. Оның Бавария ұжымымен келісім мерзімі алдағы жазда мәресіне жетіп аяқталады. Егерде мадридтік Реал клубы ПСЖ шабуылшысы Килиан Мбаппені өз қатарларына қосып алуды нақты шешетін болса, онда Винисиус Джуниор командадан кетуі мүмкін. Осы жайында Sport.es басылымы хабарлауда. Деректерге сүйенсек, патшалық ұжымның президенті Флорентино Перес Килиан Мбаппені әлемдегі ең үздік футболшы деп есептейді. Және ол француздық футболшыны өз командасының қатарынан көруді қатты қалайды. Сонымен қоса Реалдың басшылары Мбаппе мен Винисиус екеуінің бір командада біргесіп өнер көрсетуі екі талай деп есептеуде. Мадридтіктер алдағы жазда Килиан Мбаппені өз саптарына қосып алуға кезекті рет тырысып көрмекші. Винисиус Джуниор Реалдың сапында 2018 жылдан бері өнер көрсетуде. Осы маусымда 19 ойынға қатысқан бразилиялық шабуылшы 11 гол мен 4 голдық пасты өз пайдасына еншілеген. Трансфермарк порталы Мбаппенің құнын 180, ал Винисиустың бағасын 150 миллион еуроға бағалауда. Бүгінгі сіздерге хабарлап жеткізген футбол жаңалықтарымыз осымен соңына келіп жетті. Лайк басып арнаға тіркеліп, қолдау танытуларыңыз біз үшін өте маңызды. Келесіде кездескенше аман болыңыздар.